таң шолпан қымбатты көрермен, біз бағдарламаны жалғастырамыз. Әр сенбі 20:00-де Қазақстан дауысы мега жобасы ұлттық арна көрермендеріне жол тартады. Қазір болып жатқан жекпе-жек кезеңіндегі қызықтар қандай? Кім мықтылардан кім мықты? Қатысушылардың өздерінен сұрап көрейік. Студиямызда қонақта Нарғыз Жанзақова және Қаныш Кенжеәлі. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Көңілке қалай? Керемет. Рахмет үлкен. Өткен сенбі енді көптеген эмоцияға толы болды деп айтсақ, артық айтқандық емес. Әлі де тарқамаған шығар бұл эмоциялар, иә? Иә, әрине. Әлі күнге дейін қобалжу үстіндеміз, негізі уайымдап жүрміз. Қазір мен сарай мықта отырмын, соған байланысты менде көбірек қобалжу. Иә, жекпе-жек кезеңінде сіз олар деген әнді орындадыңыздар, иә? Қарсыласыңыз кім болды? Қарсыласым менің Муса Марат, Қарақалпақстаннан келген қазақ өзіміздің бауырымыз. Екеуміз бірге шықтық батылға. Өкінішке орай Қуандық Мырза, біздің тәлімгеріміз, Мұсаны таңдады. Бірақ енді ол кісінің шешіміне ешқандай қарсы келе алмаймыз. Мүмкін өзінің бір ойлаған ой бар шығар. Стратегиясы бар шығар. Енді сіздің дауыс ерекшелігіңізді қимай-қимай Маржан ханым сізді сарайымаққа алып қалды. Демек, бұл жобаны жалғастыруға әлде үміт бар. Әлде мүмкіндік бар, үміт бар. Иә, сонымен бірге әдемі батылдардың бірі Нарғызда болған сияқты. Мен де бойла деген бір әдемі тәлімгерлерде айтты, бір басқаша орындау болды, бір жаңа тыныс берді. Автордың өзі жоғары баға берді. Иә, біз дайындық уақытында мен де бойланы кәдімгі өзінің түп нұсқасымен айтқымыз келген, бірақ кішкене бір өзгеріс берейік, мүмкін, яғни, кавер секілді басқаша. Төлеген ағаның өзі айтты, иә? Иә, Төлеген ағаның өзі де қатты ұнатты, дайынды уақытында өте керемет, қандай араларында жұп сезіледі, сондай бір... Тандем бар деді, иә? Иә, ешқандай бір, қалай айтсам екен, жарыс ретінде көрмей тұрған сияқтысыңдар, нағыз дуэт болып ән айтып тұрған сияқтысыңдар деді. Енді Төлеген ағайдың өзі бізге дайындық уақытында керемет сөздер айтты. Төлеген ағайдың сөздерінен кейін қанатталасың біршама. Негізі осы жекпе-жек кезеңі эмоционалды тұрғыда өте қиын кезеңдердің бірі. Себебі қарсыласыңның көзіне тік қарап тұрып, тәлімгерінің көзіне тік қарап тұрасында жобадағы тағдыр шешіледі және бір жағынан жобаны жалғастырғың келеді. Бір жағында жаныңда ән шырқап тұрған, дәл өзің сияқты жеңіс үшін келген адамның көңілін қимайтын сияқтысың, иә? Иә, иә. Енді абылайды жаңа 10 секунд береді ғой. Сол уақытта қарап тұрдым, кетпей, сахна-сыртынан қарап тұрдым. Барынша алса екен деген үмітпен тұрдым, бірақ енді тәлімгерлердің өздерінің шешімі болғандықтан ешқалай қарсы шыға алмайсың, бірақ мен Абылайды өте қатты құрметтеймін. Ол кісінің дайындық уақытындағы енді осы жобаға профессионалдық тұрғыдан қараған көзқарастарына қарап отырып, үлкен бір үлгі алатындай кісі деп айта аламын. Иә, бәрі де жеңістен үмітті, бірақ бір-біріне тілектес бола алады, тілекші бола алады, иә. Енді уақытты кері айналдырайықшы, мына кадрларды кері айналдырып, алғаш жобаға келген кездеріңізден бастасақ, Қаныш, сіз өзіңіздің мына ішкі барьерлеріңізді сындыра алдыңыз ба? Қазіргі уақытта, иә, өйткені Қазақстан дауысы жобасы алғашқы үлкен жобаларының бірі. Жобаға келердің алдында өте қатты қобалжу болды, уайымдадым, қалай болады екен деп. Сол уайымдағанның кесірінен деп айтайыншы, бірінші турда кішкене ауырып сахнаға шықтым. Бірақ енді Қуандық Мырза дауысымды сезген болу керек, ол кісі бұрылды. Енді қазір тағы да жаңа жоспарлар, жаңа армандар, ниеттер пайда болып жатыр. Шетелге шықсам деген, жаңа конкурстарға барсам деген. Сол қазіргі таңда барьерлерді жеңдім деп айтуға болады бір шама. Кез келген қорқынышты жеңуге, еңсеруге болады. Әңгіме барысында айтып отырмыз, иә, Қуандық Мырзаның өзінің стратегиясы бар шығар деп. Жалпы кез келген тәлімгердің алға қойған бір жоспары бойынша келе жатқанын байқауға болады. Ал қатысушылардың сахнадан тыс өмірі қалай өтіп жатыр? Иә, көпке де сол қызық. Менің өмірімді айтсам, мен қазір екінші курс оқимын Қазақ ұлттық өнер университетінде. Сондықтан және мен муз драма, музыкалық театр әртісі
кафедрасында оқимын, сондықтан енді менде бос уақыт жоқ деп айталам. Біз таңнан кешке дейін енді актерлық жұмыс болғандықтан барынша еңбек етуге тырысамыз, көп пәндер оқимыз деген секілді. Бірақ соның арасында да проектті ойлаймын, қандай репертуар қараймын, халыққа қызығырақ болса екен деген секілді. Сондықтан да енді барынша тырысып жүрмін үлгеруге екі жақтан да. Жақсы, енді жекпе-жек кезеңі ерекше кезеңдердің бірі, мұндағы ережелер де басқаша, сондықтан қымбатты көрермен тағы бір естеріңізге салайық, дәл қазір арнайы дайындалған бейнематериал бар. Қазақстан дауысы жобасының атмосферасын тағы бір сезінейік. Бүкіл қырынан көрінеміз деген. Ньюатер деген сияқтан да шумып кетті. Драйв, энергия сыйлайды да. Пертурикада хысха баскетек, пертурикада хысха баскетек, неге ол краск мейша хатын, хысха баскетек, краск мейша хатын, хысха баскетек. Неге деп краскілі жас қызақ нәптен секілес. Жобаның биылғы жаңалығы бро дуэті қарсыластармен сахнада бәсекелес болғанымен өмірде сыйлас достар. Ал бұл жолғы сайыста үздіктер қандай әрекетке барды? Көздері айқын, ырғады жайтын, біледі айқын. Негізі қарсыластарымыз өте мақты жігіттер, және де осы бұрын сонда жобаға дейін бір-бірімізбен араласатынбыз. Өмірде ешқашан ойламаппын сол жігіттермен сахнаны бөлісіп, және бір-бірімізге қарсылас болатынымызға. Өте андай бір, оларда өте бір қуанатын едік негізі, бірақ біз өткеніміз одан да жақсы да. Сол себептен ол жігіттер ренжімейтін шығар деп ойлаймын. Дуэтке дуэт сондай бір керемет шайқас болды, бұрын сонда болмаған. Қорланға негізі манера және де өзінің бір стилі вайбы жетіспейді. Қорланға сүрпризі жетісі ма? Бұйыртсы. Сондай өздері. Сондай жақсы өретін бар сондай. Жоқ. Вокалдық жағынан маған көрмейтін адамдар кезінде қатты ашыла қойдым. Қыздар, қыздар, бақталастық қызды ма әлде бұл топ бір-бірін расымен түсінбей ме? Әйтеуір Сабина мен Қорланның әңгімесі жараспай ақ қойды. Қайрат Нұртастың әні «Тау-тау адам» деген әнді берді. Шынымызды айтсақ, күтпеген әннің бірі болды, өйткені ол біздің стиліміздегі ән емес, сондықтан кішкене қиыншылықтар болды. Дайындық өте қызық болды. Басында қарсыласымызбен тіл табысылмай, сонда бір қызықты жайыптар болды. Одан соң тіліміз тауып, әйтеуір. Қарсыластық болады. Өйткені ол ойын сияқты, ол ойында сен ұтқын келіп тұрады. Сол драйв, энергия сыйлайды да ол нәрсе. Жекпе-жек кезеңде шыққан кездегі, именно сол күні сахнаға шығайын деп отқан кезде мен қатты қобалжығам. Өйткені Ұлпан деген мен үшін мықты соперница болды. Ұлпан мен шығасын Нұрбек деген кезде неге именно Ұлпан деп шанды. Төмен дауыса демеген, төменгі дауыса. Сен мені биіктет сұраймын. Жалпы екеуінің досы жобада қалған талап етем. Сондықтан екеуіне мен рұқсат сұрағым келеді.
екеулерін ары қарай бірге дуэт ретінде жолдарыңды жалғастырасыңдар. Вау! И бірімізге қараймыз, Құпан, маған қарайды, бүйтеміз, Төлеген аға қараймыз, халыққа қараймыз, андай шоковый состояниеде тұрмыз. Сосын барып, я деп шығып кеттік, екеуміз дуэт болып. Содан кейін сыртқа шықтық, ойландық. Сосын андай бірімізге айттық, мә, негізі дуэт көрмейміз ғой бірімізден. Давай қайттан бастан шығамыз, Төлеген аға айтамыз. Құпан Әбдікәрімова, Нұрбек Әкімбаев. Сосын қайттан шықтық, бір қызық болды, барлық халық бетті, не оғатыр деген сияқтан де шум болып бетті. Сосын барып, енді Төлеген аға айттық, осында үлкен мүмкіншілікке рахмет сізге. Жекедара әнші болып келгеннен кейін, бұл жобаны жекедара өнер көрсетіп жалғастырсақ. Сосын кейін Төлеген аға 15-20 минутта ойланып тұрды. Сөйтіп тұрды, мен таңдауым табиғи дауыс. Нұрбек қалат. Жақсы көріп ұнатып қалған адам бар ма осы жобаның ішінде? Бар ма? Жоқ, енді. Жеке мен жайлы ма, әлде басқа тағы мен жайлы? Жоқ, айтпаймын мен. Ұнаттым деп айтпаймын, бірақ енді көріп отқандар білесің ма, да? Өзің білесің ма, десең же. Ох! Не деген эмоциялар? Я расмен өте эмоционалды жоба. Жүргізу барысында да мен бір жылап, бір күліп қатысушылармен бірге осы эмоциялардың барлығын жүректен өткіздім. Енді эмоцияны эмоциямен толтырайық онда, ән сұрайық. Иә, иә. Нарғыз, Қаныш. Мен қазір Мархаба Сәби деген біздің Қазақстанның ең керемет фермач әншілерінің бірінің Қай заман атты әнін орындаймын. Тамаша. Мен ең сүйікті әндерімнің бірі. Менің де. Ал. Ескіден жаңа озған, данадан шала озған. Айтшы сен мұнау қай заман. Көненің көзі көшкен, бабамның сөзі өшкен. Мұнау қай заман. Ғажап. Қаныш? Қазір менің үйде отбасым, анашым, әкешім барлығы көріп отыр. Сол кісілерге сәлем жолдай отырып. Бізге сәлем айтамыз. Анашым мен әкешіме сәлем жолдай отырып, жанына деген әнді айтып берейін. Сен үшін зәулім шын арман тамыры жайған құнарлы аңсатып талай шаршатып сағынтып жүрген шығармын жана қандай мелизматика, қандай иірімдер. Тарихи фильмдердің саундтрегі сияқты естілді маған. Жалпы,
ең басы айтылып жатқан әндердің барлығы жүрекке жетіп жатыр деген ойдамыз. Шынымен де осы Қазақстан дауысы жобасының ең басты ерекшелігі ол туа біткен таланттармен осы кәсіби музыкамен, әнмен айналысып жүрген адамдарға бірдей мүмкіндік беру, иә? Бірдей өзін көрсетуге мүмкіндік беру. Сезіле ме жалпы осы мамандықта жүрген қатысушылардың айырмашылығы және табиғи талант, тума таланттардың жетістіктерін, техникаларын салыстыру? Бір арнада тоғысуы. Сезіледі негізі. Өткені негізі енді біз менде негізі театрда жұмыс жасаймын, актермін, Астана мюзикл театрында актер болып жұмыс жасаймын. Біз өнер адам болғаннан кейін жаңағы сондай нюанстарды көп байқауға тырысамыз, сондай нәрселерді аңғаруға, соларды жаңағы ажырата білуге тырысамыз. Қазақстан дауысында өте көп мықты қатысушылар көп. Және олардың арасында табиғи дауыстылар да бар, және кәсіби дауыстылар, осылай өздерін кәсіби тұрғыда шыңдаған әншілер де бар, табиғи дауысты тума талант әншілер де бар. Олардың айырмашылығы сезіледі, бірақ енді әркімнің өзінің ерекшелігі бар, өзінің ерекшелігімен өнерін көрсетіп жатыр барлығы. Енді бұл бір сіздер үшін Қазақстан дауысы өмірдің бір жарқын сәттері, жаңа бір белесі, жаңа бір кезеңі болуы мүмкін, бірақ сіздер бұған дейін де талай жарыстарға, байқауларға қатысып өнер көрсетіп жүрсіздер. Әлемдік байқаулардан көріп жүрміз. Ендігі алдағы өздеріңіздің арман жоспарларыңыз қандай? Жалпы шығармашылықта. Менің ойымша, әрбір әртістің, яғни әншінің бастапқы арманы ол өзінің артынан керемет ән қалдыру. Тарихта қалатын. Мысалға, біз екінші кезеңде айтқанда «Мен деп ойла» әні әлі күнге шейін жаңа демдер алып келе жатыр. Дәл сондай бір әнді шығарғым келеді. Жас болсам да сондай бір керемет өшпес, иә, өшпес ән шығарғым келеді, артымнан қалдырғым келеді. Қаныш? Алдағы армандарым жайлы айтатын болсам, негізі жаңа әлемдік шетелдегі конкурстарға қатысу біріншіден. Өзімді шыңдау, Қазақстанды әлемге таныту деп айтайын. Және де жаңа Нарғыз айтқандай, жеке әншілік карьерамызды да жалғастырсақ деген өте үлкен ниетіміз бар. Жаңа бейнебаяндар, әдемі әндер. Тамаша, ендеше арман мақсаттарыңызға тезірек жетулеріңізге тілекшіміз.